Президент геоэкономикалық жағдайды ескере отырып, үкіметке Ресеймен ынтымақтастықта шешілмеген мәселелерді реттеуді тапсырды. Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен өткен жиынға Алихан Смайылов, президент әкімшілігінің басшысы Мұрат Нұртілеу мен үкімет мүшелері және Самұрық Қазына басшылығы қатысты. Кеңес барысында екі ел арасындағы сауда-экономикалық және инвестициялық байланыстың проблемалары қаралды. Шекара маңындағы өңірлер ықпалдастығының мәселелері де назардан тыс қалмады.